Феникс не себепті императордың оң қолына отыратынын білесің бе? Ол императордың қорғаушысы мен жебеушісі. Ол сұлу әрі күшті. Сенің міндетің отбасыңа абырой сыйлау. Қолыңнан келеді деп ойлайсың ба? Тұрғындар, солтүстіктен басқыншылар шабуылдап жатыр. Олардың басшысы өзін Бөрі хан деп атайды. Мыстанмен бірге шайқасыңдар. Тірі жан қалмасын. Мәртебелі императордың жарлығы бойынша әр отбасынан соғысқа бір ер кісі аттануы керек. Сенің ұлың жоқ па? Құдай маған екі қыз сыйлады. Соғысқа өзім барам. Бекем болайық. Бұл жолы ол оралмайды. Дисней ұсынады. Адал, ер жүрек, әділ. Отбасымды қорғау менің міндетім. Осы көктемде. Бабалар, оны қорғап жебеп жүріңдер. Атың кім, сарбас? Хуаджун, капитан. Хуаджоудың ұлымын. Әрқайсыңда еркек қылып тәрбиелейміз. Қақпаны жақ! Батылдығың көрініп тұр. Алайда сен жасқанасың. Кім екеніңді біліп қойса, олар аяушылық танытпайды. Хуа Муланмын. Мен абыройымызды қорғайым. Мулан. 26 наурыздан бастап кинода.